Хей, бірінші достасым, мен оған дейін қауышыстыр. Бүгін біздер, короче, өзімнің мына огородымның жерін алып тастадым мен, достар. Осы жерге енді огородымызда мен мына мына жаққа ектім ғой. Енді бұл жерге мен магазин, достар, салатын боламын. Ал сіздер айтқан болсаңыздар, тіркеліңдер. 5 подписчикке аз қалды, екі адам жазылса, уже 5 подписчик болады. Давайте тезірек жеткізіп тастайық. Анша біз өзіміздің видеомызға кеттік. Ал достар, енді мына жерге істейтін боламыз. Енді бұл затты біз, короче, өзіміздің магазиніміз болады, короче. Енді оны мен мынандайдан жасайтын боламын. Ендеше, и потом басына изумруд салып қоямын. Короче, басына изумруд салып қоямын, иә. И так, біріншіден біз мына жақтан ше, примерно мына жақта жүрсе адамдар, мына жақтан, мына жақтан бастаймыз ғой. Так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, алты блок болады. Ал біз мына жерде аппақ блокпен өйстіп тазалап тастайтын боламыз. Магазин енді осындай кішкене үлкен болады. Так, осыны өйстіп, короче, бір, екі, үш, төрт, бес. Дәл әлі. А бір блок келмейді екен, істеді, короче. Так, енді мына жаққа біз мынандай заттарды жауып қойып, екі блоктан жабатын боламыз, достар, өйткені қазір мына жаққа терезе қоямыз ғой. Так, терезені мына жақтан істейміз. Кішкене үстіне көтереміз, өйткені мына, короче, өзінен білетін шығарсыңдар, бұл қазір жүрмей сөйтіп істейміз, короче. Енді мына жерге күт, мына жер бет жауып тастаса, мына жерді, бірақ мына жер керек емес деген ойдамын, өйткені мына жерде істелінбей қала. Күт, күт, екі блок болса не болып кетеді ғой? Ай, терезе болмай ақ қойсын. Мынандай блок қабыл алсасын. Так, мінекей, мынандай, ойбай, осындай блок қабыл салсын. Бір блок, ойбай, бір блоктан өйстіп нормально, короче. Ендеше мына жерге, мына жерден ше, так. Короче, бір күлкілі видео болып кетті жаңа. Так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғызыншына бүйтіп, тоғызыншы блокқа өйстіп істеймін, короче. Так, ендеше мына жақты біз, короче, мынандаймен жауып тастайық. Так, мынандаймен тезірек істейік. Ал менің қасымда Омар. Иә, достар, бұл мен видеоны қаласаңдар, тағы да лайктан бас, арамызды тіркеліңдер. Мына жауып тастаппын ғой, так. Енді мына жақты ше, бүйтіп, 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 бүйтіп істейік. Күт, мына жерді ше, кішкене бүйтіп үлкейту керек. Болды. Так, болды ма десем, болмай қалды. Так, болды, мінекей, істедік. Короче, енді мына жақтан не істейміз? О, күт, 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 күт. Мына жақтан емес, мына жақтан ғой. Так. Так, енді мына жақтан. Так, өйстіп істеу керек бізге. Так, міне, міне, міне. Болды. А, не істеп жатырмын мен мына жақта, ё. Быдыш, быдыш, қыдыш, қыдыш болып жатыр ғой. Так. Мынаны тезірек өйстіп тастайық. Так. Ендеше мына жағын примерно нормально да, нормально. Мына жерге, короче, даже житель істеп жатыр ғой, кіріп жатыр ғой даже. Даже житель кіріп жатыр. Қуанып кіріп жатыр ғой ана житель ше. Ана не бұл, кімге деп сөйтіп түрі сондай болып келіп жатыр ғой. Біздің магазинімізге, короче, енді ше, мынаны істейік. Так, так, тезірек тез істеп тастауымыз керек. Так, примерно ше бір 5 минутта болдық. Короче, 5 минут нормально. Ендеше мынаны төбесін, бетін мынандаймен жауып тастайық, короче. Так, достар, короче, мен андай ауылдан кет, ол ауылым да жоғалып кетті. Ана больница, түрме бар ауылым, білмеймін қай жаққа кете беретін, әлемім неғып кете беретінін, соны білмеймін әзірше. Соны, достар, комментарий жазып кетіңдер, әлемді қалай қайтарамын соны. Бірақ ютуб ше, ютуб кеткен, ол да жалко. Короче, бәрі кетіп жатыр әлемдеріміз. Мынау бірақ кетпейді, мынау основной затын, основной басқа аккаунтым, короче. Ендеше, жеті құрып сен. Так, мынаны бүйтіп істеп шығайық. Так, енді бұл жерге обычный есік емес, мынандай есік қоя салайық. Ой, лақтырып алайық. Так, енді мынаны өйстіп қояйық та, бізде мына жақта бөлінеді. Мына жақта енді, мына жақта мынандай зат, мына жақта, короче, пустой зат болады. Короче, мына жақ пустой болады. Так, енді мына жерге ше кішкене свет қосу керек, свет. Так, ендеше мына мынандай светті алып, короче, мына жаққа біреуін, мына жаққа біреуін, мына жерге біреуін, мына жерге біреуін, достар, өйстіп шығамыз. Короче, мына жерге де қойып шығайық. Так, ендеше мына жерде бізде, короче, мына жерде касса тұрады бізде. Так, мынаны қалай істейміз, ұмытып қалыппын ше, уже істемегеніне, істемегелі көп болды, и потом ұмытып қалғанмын. Так, енді мынаны, так, өйстейік. Так, мынаны бүйтсек болды, иә. Так, достар, короче, мынаны өйстіп істеп шығ, ай, күт, иә, өйстіп шығайық. Күт, е, не істеп жатырмын міне? Короче, осындай, и потом мынаны басамыз, и потом мынаны басамыз. Мына жақта біздің сундугымыз тұратын болады. Короче, мына жақта сундугымыз тұратын болады, мына жаққа ақшаны салады. Короче, енді бір сөзбен айтқанда, мынаның төбесін бірінші изумруд салып, содан кейін барып не қалай айтатын еді, короче, істейміз. Кейін мына қара блок ше, көзі жаман қалды. Мына кішкене аппақ блок. Так, так, мына бұлай емес қой. Изумруд қалай салатын? Так, изумрудты алайықшы. Қалай салатын еді? Так, так, короче, мынау бұндай емес қой. А, түсіндім. Бәсе, міне, мына жақта алады екен ғой. Так, міне, түсіндім, түсіндім, түсіндім. Так, мына жақтан алады екен ғой. Мә, бәсе, бағанадан бері түсінбей жатырмын, неғып істелінбей жатыр деп. Бәсе, ай, ойбай, мына, ойбай, мына шетке мынаны қойып, ойбай. Так, короче, мынаны бүйтіп. Так, так, ілеше мынандайды қоймай ақ қояйық. Так, болды. Нормально, достар, нормально. Ұқсайды, кішкене ұқсайды, бірақ кішкене бір зат қояйық. Мына екеуін, мына үшеуін, мына төртеуін, короче, осылайынан қоямыз. Короче, міне, магазин. И потом мына жерден, енді мына жеріне ше біз, короче, мына жерге, е, не істеп жатырмын мен? Ендеше біз өзіміздің, короче, мына осындай рамкамызды алып, не, ойбай, толысын қойып тастайық, короче. Так, мына жақта тамақтар болады, ал мына жерде киім, құралдар мен киімдер болады. Мінекей, нормально. Ендеше мына жерге, короче, өзіміз не, көп тамақтар алайық. Так, мынау, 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 и потом алма. Так, короче, мынаны, мынаны, мынаны алайық, и мынаны алайық, мынаны алайық, мынаны алайық. Болды. Так, ендеше мынаның бәрін істеп шығайық, мынаның бәрін. Так, тағы не бар еді бізде? Опи. Так, мынаны, енді мыналардың бәрін қойып шықтық. Ендеше мынаны, короче, мыналарды қойып шығайық. Так. Ей, ей, уақыт істеп ғой, Дейли. А, иә, иә, рахмет, рахмет. Бара бер, мен барым, барым. Так, мінекей, үш балық қояйық мына жаққа. Ойбай, кешір, ойбай, кешір. Так, ұра берді қоналарды. Так, ойбай, мына екі. Так, мына, ойбай, болды. Мінекей, тамақтар қойып шықтық. Енді мына жаққа ше, құралдар мен заттар істеп шығайық. Так, ендеше мына жерге, мына жерге, мына жерге, мына жерге алма. Так, мына жерге. Так, киім, и потом бізге андай керек еді ғой. Так, киім, киімдер алайық. Мынандай алмазный, алтын, железный, осындай кожаный. Кожаный. Так, болды. Енді мынаны, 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 мынаны и мынаны, мынаны, мынаны. Достар, осымен біз мынандай заттарды істедік. Ойбай, келдің бе уже? Хорош. Мына жақта уже балықтар, анау мынау тамақтар, короче, мына жақта киімдер, мына жақта ана житель сататын. Білмеймін, сундуктың үстіне міне береді, топас па, бір бәрі. Ойбай, житель, тұршы бір орында. Ей, күте, өлтірме, тупой. Шынысың ба? Ашпа ананы. Так, ойбай, аш. Міне, мінекей, достар, істеп болдық. Давай, давай, ашып көрейік. Ашпа. Шынсың ба? Так, енді мына жерге ше ступенькалар қойып, ай, ё, ступенькалар қойып ше, ай, ступенька деп, мынандайлар қойып шығайық. Короче, атын ұмытып қалдым. Так, мына жерге бүйтіп істеп қояйық, короче. Ашпа есікті. Болды, ештеңе істеме. Так, міне. Е, бәрібір кіресің. Зат алуға келген шығар. Короче, достар, біз осымен, ей, өлтірме, тупой. Осымен, достар, біз, короче, өзіміздің магазинімізді аяқтадық. Иә, бұл да 13 минут болды. Енді бұл да қиын, қиын. Енді, достар, сіздермен болған Дейли, амандықта жүздескенше, сау болыңдар.